Армысыздар қазақ елі. Сіздермен 16-12 каналында диалог жобасының жүргізушісімен Заманбек Тілеулиев. Бүгін эфирімізде бостандыққа шыққаннан кейінгі бірінші сұхбатын бергелі отырған Аблавас Джумаев. Әділдігі мен шыншылдығы үшін қаһарман деп атауға болатын бұрынғы саяси тұтқын Аблавас Джумаевтың есімі көпке танымал. Аблавас 2018 жылы оппозициялық қозғалыстың активист ДВК телеграм чатында болғаны үшін 3 жылға айыпталған болатын. Ол тұтқында болған кезде оның жаниясы Аблавастың еркіндікке шығу үшін соңына дейін күресті. Жары Айгүл Ақберді де билік тарапынан қудаланды. Айгүлді темір тормен, балаларын жетімдер үйімен қорқытты. Заңсыз жазасын өтеу кезінде Аблавас әкесінен айырылды. Және оған билік әкесін соңғы сапарына шығарып салуына мүмкіндік бермеді. Бірақ осының барлығына қарамастан, қоғамды қысым мен халық аралық жария нәтижесінде Аблавас ерте босатылып шықты. 3 жыл орнына 1 жыл тұтқында болды. Ассалаумағалейкум, Аблавас. Көріскеніме қуаныштымын. Рұқсат болса, сұрақтарға көшейін. Ассаламу алейкум, Заманбек, ассаламу алейкум, қадірмен ағайын, барша қазақ елі, баршаңызға келі Маңғыстаудан сәлем жолдайын. Сіздің 16-12 каналында сұхбат беруге келісуіңіздің басты себебін айта өтсеңіз. Иә, Заманбек, сұрағың орынды. Бірінші кезекте сіздерге үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осы 16-12-нің ұжымына маған осындай мүмкіндік бергендеріңізге, мына халыққа өз ой пікірімді жеткізуді сондай мүмкіндік бергендеріңізге алғысымды білдіргім келеді. Мен мына 16-12 каналына сұхбат беруге келісуімнің басты себебі, мына кеше мен абақтыдан шыққан кезде бір-екі алып қашты әңгімелерді естідім. Жалпы мына біздер билікпен келісті деген сияқты. Жоқ, біздер билікпен келіскен жоқпыз, біздер келіспейміз деп, біздер осы күресті ақырын дейін алып барамыз. Өйткені біздер тек әділдік жолында күресіп жатырмыз, біздер тек әділдікті талап етеміз. Мына Қазақстанның күйін көріп отырмыз, сондықтан мына сондай дамыған мемлекет болу үшін біздер бар күш жігерімізді саламыз. Жалпы мына сіздерге жеткізгім келгені, бірінші кезекте мына кеше мені жіберуінің басты себебі бұлардың, мына сіздердің арқаларыңыз, мына сіздер жаңағы қолдағандарыңыздың арқасында, халықтың қолдағанының арқасында, мына Еуропарламенттің араласуының арқасында біздер жіберуге мәжбүр болды. Өйткені біздердің мына сотымызға, кеше менің сотыма бірінші соттан ең соңғы сотына дейін бәріне Еуропарламенттің мүшелері келіп көріп, олар көздерін жеткізді, әділдік. Мен жаңағы өзімнің жұбайым Айгүл Ақбердінің де сотына солай болды деп ойлаймын. Өйткені мен ол кезде болған жоқпын. Солай олардың қатысуының арқасында олар резолюция болды. Сондай резолюцияға біздер іліндік деген сияқты, жаңағы олар мемлекеттен талап етті, осыларды жіберіңіздер, біздер көрдік, көзіміз жеткіздік. Так, сондықтан сондай талап қойғанның арқасында біздерді жіберуге мәжбүр болды. Оны мен айтуым себебі, мына кеше менің зымыым мен сот болады, онда жаңағы колонияда ол жерде сот болған кезде жаңағы прокурор, қаралаушы кәдімгі мына сот сияқты, ол да өзінің ұсынысын айтады. Сол кезде ол бізге, мысалы маған босап шығуды қанағаттандыруын сұрады судьядан. Ол енді нені білдіреді? Ол мына биліктен жоғарыдан тапсырыс келіп тұр, осыларды жіберсін деген сияқты. Сондықтан менің айтқым келгені, мына халыққа жеткізгім келгені, біздер ешқандай билікпен келісімге келген жоқпыз, біз әлі де күресеміз. Күресетініміз біздің күрескенде біздікі, біз тек адалдық, әділдік, сол шындық. Шындық бар жерде имандық бар. Осы мына еліміздің дамыған мемлекет болуына, жаңағы өзіміздің мысалы көрші мемлекеттер бар ғой, Өзбекстан, Түркменстан, Қырғызстан сияқты, солардың қызғанышпен қарайтын сондай күшті мемлекет болғанын қалаймын. Өйткені ол енді жаңағы ешқандай арандатушылық емес, ол енді сондай болған, ол адамның өзінің жаңағы мемлекеттің сондай күшті болғандығын қалаймын жалпы. Сондай мемлекет болсақ, біздер сондай қызғанышпен қарайтын мемлекет болсақ,
сондай болғанын қалаймын, сондай дамыған күшті халқы, сондай бір ізет, иманды халқының бір ешқандай бір арам пиғылы жоқ сондай. Мына біздің қазіргі саясат, біздің қазіргі саясат жүргізіп отырған мына қазір елімізде болып отырған саясат, бұл халыққа мына адамның бойына ең жаман қасиеттің бәрін сіңдіріп болды. Неге дегенде бұл жаңағы кеше мен неде отырғанда, жаңағы түрмеде отырғанда сол жерде бір жаңағы Ақшұқыр деген елді мекен бар, соның ауылдың бір көшенің екі жағының жігіттері өзара төбелеседі. Жаңағыдай келіспеушілік болады, білмеймін не болса да. Сол жерде мысалы кейін олар мына түрмеге түскен кезде өзара таныса келе біледі, сол бір-бірінің құдасы, ағайын, тума, жекжат, жаңағы жиен, нағашы деген сияқты сондай болып келеді. А сонда бұл халықты сондай дәрежеге жеткізіп, сондай мына шіріген билік мына халықты сондай дәрежеге жеткізіп отыр. Сондай жаңағы пасық, сасық, лас жаңағы қасиеттерді бойына сіңіріп отыр. Бұл тәрбие жоқ. Бұл мына қазіргі биліктің жүргізіп отқан саясаты, бұл мына ағайынды, туманы бір-бірімен қырылыстатын сондай дәрежеге жеткізіп отыр. Енді біздер соның бәріне көз жұма қара алмадық. Біздер соның бәрін ішімізде сақтай алмадық. Сондықтан ашып шықтық. Мына сіздердің қолдағандарыңыздың арқасында осы биліктің жаңағы уступкаға жаңағы түсуіне сіздердің мына Европарламенттің жігерлері, күштері жаңағы әсер етті деп ойлаймын. Қазіргі қоғамның өзгеріске деген көзқарасы мен іс-әрекеті туралы ойыңыз қалай? Мына жаңағы қазіргі қоғамның өзгеріске деген көзқарасы, ол жалпы қоғам кеше мен осы кеше шыққалы 4 айдың айналасында уақыт болды. Сол кезде байқағаным, мына халықтың өзгеріске деген көзқарасы оң пікірде. Потому что мына бәрі жүрегінде қала отыр, бірақ күнделікті күйбеңтірлік. Бұлар мына жұмысқа барады, таңертең барады, кешке келеді, қол тимейді. Бір жаңағы бұл политика дейміз, политика емес, бұл политикаға мән беруіміз. Политика дегеннің өзі жоқ нәрсе. Мына халық конституцияда көрсетілгенде халық биліктің бірден бір иесі халық болып келсе, бұл халық мына өзінің жаңағы қызметкерлерін, жаңағы жоғарыда отырған қызметкерлердің бәрін халық өзі сайлау керек. Халық өзі соны қойғаннан кейін олар жұмыс жасап көрсете білмеді ма, оны өзгертуге халық оның құқылы. Жалпы конституция солай бағытта көрсетілген. Сондықтан әркімнің өзінің ойын құқығын айтуға бұл құқылы. Халыққа айтарым, мына қоғам, мына қазір мен жеткізгім келгені, қоғам пісіп зрелый дейді ғой, пісіп жетіліп тұр. Бірақ оның бәрі бір айтулы датаны күтіп тұрған сияқты. Мына кеше мен автобуста жүрсем де, қай жерде жүрсем де көріп байқап жүргенім, бір айтулы датаны күтіп жүрген сияқты. Олар мысалы мына кеше ертеңгі 16 желтоқсан сияқты. Екінің бірінің әңгімесі сол 16 желтоқсанды тек бір жаңағы өзінікін талап етіп шығатын деген сияқты сондай бір ой пікірлерде. Солардың бәрінен байқағаным, мына халықтың көзқарасы күнделікті қазір күйбеңтірліктен шыға алмай жүр, бірақ сондай бір айтулы датада бір жаңағы өзінің талап етіп сондай шығатын ой пікірі бар сияқты. Жалпы халықтың көзқарасы оң, мен айтқым келгені. Бәрі де өзгерістің болғанын қалап отыр, бірақ тек мына жаңа айтып өттім ғой, мына күнделікті күйбеңтірлік, бәрінің басында кредиті бар, өйткені сол кредитті төлеу керек. Бір күн жаңағы жұмысқа бармай қалса, сол күні бір жаңағы тамақ бітеді, бәрі бітеді, уже өмір бітті деген сияқты сондай ойда болады. Жалпы сондай ойдан шыға алмай жүрген бұл халық. Сол осы сіздің жаңағы екінші сұрағыңызға осы жауабым осы деп ойлаймын. Қазіргі таңда сот жүйесіне қандай баға бересіз? Яғни сот жүйесі халық үшін тиімді жұмыс атқарып жатыр ма? Иә, Заманбек, мына
қазіргі сот жүйесіне келетін болсақ, олар біреуге тәуелді, жаңағы ұлттық қауіпсіздік қызметкерлеріне тәуелді болып жұмыс жасайды. Өйткені олар тапсырысты беретінде солар жаңағы қандай шешім шығаруын айтатында солар, сондықтан бұл ешқандай тәуелсіз сот жоқ. Бізде бәрі тәуелді, жаңағы мына ұлттық қауіпсіздік қызметкерлеріне бағынады. Мына соттың бәрі ешқандай да бір өздерінің пікірлері жоқ, өздерінің шешімдері жоқ. Олар тек жаңағы жоғарыдағы ұлттық қауіпсіздік қызметкерлерінің шешімі бойынша, солардың айтуы бойынша жұмыс жасайтын бұл соттар, бұлар халыққа ешқандай тиімді жұмыс жасамайды. Ол сот дегеннің өзі ол жаңағы әсілінде мына өзінің жүрегінен әділ түрде шешім қабылдау керек, бірақ бізде ондай жоқ. Неге дегенде, бізде халық, бірінші кезекте халық үндемей отырса, бұлар өздерінің білгенін істейді. Халық, сондықтан халық кішкене көтерілу керек, халық өзінікін талап ету керек. Мына әділдік, мысалы, кешегі Ержанның сотында, мысалы, жаңағы бұл сот деген нәрсе жалпы екі жақты мәмілеге келтіру керек. Бұның мақсаты, міндеті. Бұлар мәмілеге келтірген жоқ. Бұлар жаңағы бұлардың жаңағы жәбірленуші тарапы ешқандай шағым келтірмесе де, ешқандай арызданбаса да, бұл сот өтті, сот іс жүргізілді. Бұлар ешқандай арызданып шағымданған жоқ. Бірақ сонда да, егер шағымданған күннің өзінде бұл екі ортаны бұлар мәмілеге келтіріп, келістіріп, сондай қылатын соттың ең баста алдына қойған шарт, мақсат солай болу керек. А бұлар оны істеген жоқ. Бұлар халыққа ешқандай тиімсіз жұмыс жасайды. Бұлар мәмілеге келтіретін адам болса, бұлар керісінше халықты жаңағы айыпталушыны соттайды. Ол оның айыбы соған тұрарлық па, тұрарсыз ба, оған қарамайды, соны соттайды. А бірақ жаңағы жәбірленушінің ол жердегі сөзінің, мен кешірім беріп жатырмын, мен ешқандай біз арамызда аламыз өткен жоқ деген сияқты әңгімелер, оған ешқандай мән бермейді. Неге дегенде, бұлар ұлттық қауіпсіздік комитетінің тапсырысы бойынша жұмыс жасағаннан кейін оның бәрі, айтылып жатқан әңгіменің бәрі құр сөз. Сондықтан тек бұл жерде мен айтарым, халық ел болып соның бәрін талап ету керек, көтерілу керек. Сонда ғана халыққа тиімді жұмыс жасайтын сондай тәуелсіз сот болады деп ойлаймын. Абақтыда саяси тұтқындарға деген көзқарас пен қарым қатынас қандай? Мына саяси тұтқындарға көзқарасы дейсің, ол енді мен өзім мына Ақтау қаласындағы түрмеде болғанда, ол жерде енді мына жергілікті ұлттық қауіпсіздік қызметкерлері, ДВД-ның қызметкерлері келіп постоянно қадағалауда болғаннан кейін, ол жерде енді өздеріңіз білесіздер, олар сірә араға бір өздерінің адамын салып, жаңағыдай былайша су жерден тілімен айтқанда құлақ дейді, сондайларды салып сенің бір артық әңгімеңді бір фиксировать етіп, саған бір компромат іздеп, сондай бірден істегісі келеді. Оның бәрі айдананы көрініп тұр, бірақ біздер оған бой бермейміз. Өйткені енді жас бала емеспіз ғой, кішкене. Оның бәрін көріп біліп отқаннан кейін жаңағы айтады ғой, заманың түлкі болса түлкі бол деген сияқты, сол сияқты сондай жағдайлар болды. А бірақ мына кеше 66-ға барған кезде, 66-та ол жердегі мына сол жердің қызметкерлері, жаңағы сол үлкен колонияның қызметкерлері, ол жерде олардың жаңағы бізге ол жерден мен жалғыз болғандықтан, политический жағынан мен жалғыз болдым, сондықтан маған деген өздерінің, олардың ойлары оң болды деп ойлаймын. Неге дегенде, олар мені постоянно жаңағы тілекшім болып жүрді, сен сот, мен соттан шығып кетуіме, жаңағы өздерінің, олардың да өзгерісті қалайтындығын маған жеткізіп отырды. Қалайтындығын, өйткені мен олардың алдында мен ағымнан жарылып шындығымды айтқан кезде, олар сондай шыдамсыз жағдайда болды. Олар да сондай ақтарылып, өзінің ағынан жарылып шындығын айтып, біздер де қалаймыз, біздер де соны қалаймыз, бірақ біздер амалдың жоқтығынан жүрміз, біздер мына жұмыссыздық, сондықтан енді қанша дегенмен бала шағаны асырау керек деген сияқты сондай өздерінің ойларын жеткізді. Мен әрине түсінемін оларды, бірақ мына халықтың мына қазіргі өзгеріске ой пікірі оң деп ойлаймын. Жаңағыда айтулы датаны күтіп жүрген сияқты жалпы сол. Сөз соңында халыққа айтар жолдау тілектеріңіз болса, айтып берсеңіз. Мына халыққа
сонда жолда жолдайтын жолдағым келіп отқаны жалпы мына ағайын құда жекжаттарым бар өзімнің одан қалды мына қазақ еліне бүткіл қазақ халқына айтқым келетіні сіздер мына еш мойымаңыздар мына бұл күрес деген ол біздің қанымызда бар нәрсе ол өмірдің өзі күрес сондықтан сіздер міне кеше қолдадыңыздар бізді үлкен алғысымды білдіремін рахмет сондай қолдау жасағандарыңызға менің жанұямды осындай қиын сәттерде көмектескендеріңізге рахмет сіздерге үлкен алғысымды білдіргім келеді мына Европарламент ұжымына да ол жақтағылар да өздерінің қолдарынан келгенше көмегін аямай жатыр жалпы сіздердің мен ойлаймын осы біздердің басымызға түскеннің арқасында көздеріңізді жеткізгендеріңізді осы билікпен билік болғанда ол билік дейтін билік емес билік халықтікі бірақ олар билікті қолдарына өткізіп алған бір қандай да бір жаңағы халықты арам ойлармен жаңағы тәрбиелеп сондай халықты жаман қасиеттерге бойына сіңіріп тастады сондықтан біз солардың бәрінен арылайық мына халқыма айтқым келетіні біздер всегда жеңеміз мен ешбір неде көрген жоқпын мына тарихта что қай бір жағдайда болмасын халықтың жеңіп келген халық жеңеді халық ол халықтың айтқаны ақ құдай ақ жағында сондықтан всегда халық жеңетініне мен сенемін сондықтан мына сіздерге жолдайтыным еш мойымаңыздар мына біздің мына ата бабамыздың ұрпағымызға деп қалдырып кеткен осы қызығын көрсін деген осы кең байтақ қазақстанымыздың сондай байлықтары мен соны біз ұрпағымызға аманат етіп қалдырайық жаңағы олар бізге аманат етіп қалдырды ма біз де аманат етіп қалдырайық сондықтан мына халқым сіздерге айтатыным еш мойымаңыздар мына тек алға еш қорықпаңыздар міне көрдіңіздер ғой біздер тіріміз көз алдарыңызда жүрміз ешқандай өліп жатқан адам жоқ біздер тек шындықты айттық адалдықты айттық әділдікті айттық одан басқа біз ешқандай біз артық ештеңе айтқан жоқпыз сондықтан сіздердің ең бірінші кезекте мына жаңағы қолдау көрсеткендеріңізге мен үлкен алғыс білдіремін рахметімді айтамын мына Европарламенттегілерге де мына менің жұбайымның сонша жүгіргеніне мен ризамын осындай өзінің бар күш қайратын салып жүгіргеніне мен ризамын алғысымды білдіремін бәріңізге де жұбайыма да сондай ризалығымды білдіремін осы эфирді пайдаланып мойымаңыздар тек алға жеңісті күнде кездесейік мына Заманбекке де рахмет осындай алға баса берулеріңізге мен тілектеспін жеңісті күнде жолыққанша бәріңізге баршаңызға тек алға деймін рахмет сау болыңыздар сұхбатыңызға көп көп рахмет абыл ағас амандықта жүздескенше елімізде ұзақ жылдар бойы орнаған диктаторлық режимнің қандай әділетсіз екендігін режимнің репрессиялық машинасын тоқтату үшін үнсіз жатпай халықты хабардар ету керектігін көріп біліп естіп жатырсыздар құрметті қазақстандықтар күш бірлікте бүгінгі диалог проектісінде эфирде болған Аблаваз Жумаев және мен Заманбек Тілеулиев келесі кездескенше